Қазақстан Республикасы парламенті Сенатының депутаты Сәкен Арубаев Меркі ауданын аралады. Сенатор бірқатар әлеуметтік нысандарды көрді, аудан аумағындағы құрылыс барысымен танысты. Меркілік тұрғындарда талап тілегін айтты, депутат ауылды қолдау бағытындағы жұмыстардың жалғасын жеткізді. Күрделі жөндеуден өткен бөбекжай 1961 жылы салынған 145 орынға шақталған. Қазір толық құрамда қызмет атқаруда. Сенатор кездесуде тәрбиешілердің талап тілегін тыңдады. Одан соң Меркі аудандық мәслихат депутаттарымен жүздесті, халқымен тілдесті. Осында заявка түсті, осында мәселе бар. Оны тыңдап, шақырып, бюджеттен қаражат бөлініп, сонда ғана біздің жұмысымыз, сіздердің біздің жұмысымыз, әрине жергілікті атқарушы органның жұмыстары халықтың алдында. Басқосуда депутат Тәуіржан Алтынбаев темір жол тарифін жүйеге келтіруге ықпал етуін сұрады. Сенат депутаты сұрақты назарға алатынын айтты. Кәсіпкердің қант қызылшасы өсетін егін алқабы да елеусіз қалмады. Содан соң сенатор Сарымолдаев ауылындағы 2024 жылы ел игілігіне берілетін спорт кешенінің құрылысымен танысты. Депутаттармен, әріптестермен кездесіп, үш жерде үлкен ауданға, жалпы облысқа тиесілі мәселелердің бәрін көтеріп жатырмыз. Біздің міндетіміздің бірі осы президентіміздің тарапынан берілген тапсырмалардың жергілікті жерлерде орындалып жату мәселесін қарап бақылау. Сенатор бастаған топ ауданға сапар соңында Аспара жеріндегі жаңа мектептің құрылыс алаңында болды. Мұнда көптен бері сұранысқа ие 150 орындық мектеп салынуда. Құны 732 миллион теңгені құрайтын нысан 8 айда салынады деп күтілуде. Қазіргі уақытта қаражаттың 90%-дан астамы бөлініп, құрылыс алаңында жұмыс қызу жүріп жатыр. Назерке Азабаева, Ләззат Серікбай, Еркінжан Сыбаев, Айқын Ақпарат, Меркі ауданынан.